Достар, сәлем. Менің арнам қызықты болса тіркеліп отырыңыздар. Мәйітханада 2 рет тірілген қария. Адамның мүсәпір болуы әп-сәтте екен ғой. Ында-шынтамен жұмыс істеп отырғанымда есік жай ғана ашылып, жүзі таныс адам кірді. Сол аяғын сүйрете әрең сылти басқан оның оң қолының саусақтары да бүктетіліп қалыпты. Алақанын емін-еркін аша алмайды. Ұсынған орындыққа отыра бере жағдайын айтуға кірісті. Оңалту орталығынан әрең дегенде бір орын тауып сонда жатырмын. Ол жерде ылғи ұры қары жиналған. Бір бөлмеде 20 шақты адам жатады. Мойныңды сәл бұрып қалсаң, көзің ілініп кетсе болды, киім-кешек, темекі, қағаз тұрмақ, алдыңдағы бір кесе тамағыңды да ұрлап алады. Осыдан 12 жыл бұрын жол апатында көлікпен қоса өртеніп, 1,5 жыл ожог орталығында жаттым. Өліп қалды деп мені 2 рет моргке тастаған. 2 рет тіріліп медбике қыздарды шошытқанмын. Аяқ қолым содан тартылып қалған. Санымның терісін алып, денеме тігіп берген. Әйтпесе денем түгел күйіп кеткен, шала піскен қызыл ет болып қалды ғой. Сол аяғымның сіңірі шала пісіп, тартылып қалды. Оң қолымның саусақтары да толық ашылмайды, бүгіліп қалған. 2 күннен кейін осыған операция жасатамын. Қаладағы мақтаулы нейрохирургпен келістім. Ақшасын арадағы таныс арқылы алдын ала беріп қойғанмын. 60 мың теңге сұраған, оған толтыра алмай 10 күн бұрын 59 мың теңге бердім. Енді кезегімді күтіп жүрмін. Кезінде әскери қызметте болдым. Әлемнің 17 елін араладым. Вьетнам, Сирия дегеннің мен топырағын жаяу кешкен елдер ғой. Үйіме 1 жылда бір-ақ келетінмін. Содан әйелім басқаның құшағында кетті. Бала кетті қарамай қайырылмай. Қызым өкпелеп хабар-ошарсыз. Денсаулық деген міне, таяқ тастағаным кеше, бірақ жүріп тұруым мұң. Өліп қалсам, кім көмеді деп уайымдаушы едім. 2 аптадан кейін қарттар үйінде орын босайды екен. Оңалту орталығында жүріп комиссиясынан өтіп, бар құжатымды дайындап қойдым. 2 пенсиямды бердім сол орын үшін. Тағы бір пенсиям комиссияның бензині, жүріп тұрған жол кіресі мен түстік асына кетті. Оны бермесең тексермейді, құжатыңды өткізбейді. Мүгедек пен мүсәпірден де ақша дәметкен қу заман қой, қайтейін. Қарттар үйіндегілер де пенсияңның 70% бізге аударып тұрасың деді. Көндім. Таза төсекте, жылы жерде жатып тұрсам, ас ауқаты бар болса, бермегенде қайтем. Өйтпесем далада қаңғырып қаламын ғой. Ол жер болмаса, мына суықта жарымжан басым бір жерде аунап өліп қалатыным анық. Қазір адамдар қайырымсыз, өліп жатсаң алқаш екен деп айналып өтіп кете береді. Кезінде жастық дәурен басымда мәңгілік тұрардай дүниені алшаң басып едім. Бетіме ешкімді қаратпаушы едім. Қартайғанда бала-шағам теріс қарап, ағайын туыстан жұрдай болып, мұндай күй кешерімді, кезінде атында атағымда келмейтін оңалту орталығы мен қарттар үйін паналайтынымды қайдан білейін. Жағдайын айтып, ұзақтау отырып қалған, ол кетуге ыңғайланды. Қалтасынан мұқият бүктелген бет орамалын алып, көзін сүртті де. Айып етпе қарындасым, ағаңның көк тиыны жоқ. Бір түстік ас ішіп, сосын автобусқа төлейтін тиын тебен берші. Қарттар үйіне орналасып алсам, желтоқсан айындағы пенсиямнан қайтарармын. Әскери адамдар 2 сөйлемейді. Міндетті түрде қайтарамын, деді де көзін жерден көтермеген күйі қипақтап қалды.